Сөтті немесе сөтсіз шай. Адам ағзасына бұл сусындардың қайсысы пайдалы. Неліктен Америка ғалымдары шай мен сөтті араластырып ішуге болмайтынын айтып жүр. Сөт қатқан шайдың зияны мен пайдасы жайлы қазақстандық мамандардың пікірі әріптесім Әсел Ауданбаеваның материалында. Статистикаға сүйенсек, еліміздегі шайқұмарлардың 80% сүт қосылған шай пайдаланады. Десе де, америкалық ғалымдар соңғы кездері мына екі сусынды араластыруға болмайтынын айтуда. Бұл алдымен адам ағзасына, соның ішінде әйелдер үшін зиян деседі. Алайда қазақстандық ғалымдар бұл пікірмен келіскісі жоқ. Керісінше, сүт қосылған шайдың пайдалы жақтарын бізге тізбектеп айтып береді. Сүт қатқан шай дәмі жұмсақ, ағзаға сіңуі жеңіл қоректі сусын. Оған қоса сүттің ең маңызды құрамдас бөлігі кальций, сүйекпен шаш тырнақтыға тайтады. Зерттеу нәтижелері көрсеткенде, сүт шай құрамындағы бірнеше қасиетін ғана бәсеңдетеді. Ал оның қосып беретін пайдасы одан бірнеше есе көп. Сүт шай жалпы зияндылығын ғылымда әлі дәлелдеген бірде бір ғалым жоқ. Сүтпен ішкен кезде біріншіден шайдың құрамында жаңа айттым ғой, теобрамин, теофилин, кофеин деген қоздырғыш заттар бар. Миды қоздыратын. Ал сүт құйған кезде ол қоздырғышы төмендейді. Көк шай, жемісті шай, жасмин қосылған қара шай тағысын тағы. Әлемде шайдың жүздеген түрі бар. Ал Қазақстанда бұлардың сатылу көрсеткіші төмен екен. Шай дүкенінің сатушысы Константиннің айтуынша, қазақстандықтар қара түйіршіктелген шай ішкенді құп көреді. Если брать процентом содержания, тұтынушылардың 60% қара шай алады, ал көк шайдың саудасы мезгіліне қарай 30%-ға дейін жетеді. Шынды айтсам, келушілердің көбі түйіршіктелген шай сатып алады. Мамандар сүтті шайды таңғы ас кезінде ішуге кеңес береді. Өйткені ол күні бойы сергек жүруіңізге себепші болады. Ал күніне уақытымен 3-4 шыны сүт қатқан шай ішу денсаулыққа зиянсыз екені дәлелденген. Әсел Ауданбаева, Есбол Жамшитов, 24 кезет, Астана.